Павлодар қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі биология пәнінің мұғалімі Балгина Салтанат Қайырбергенова қатысушылығымен сабақ өткізеді. Тіршіліктің үздіксіздігін қамтамасыз ететін қандай қасиет деп ойлайсыздар? Сұрағымызға жауап берейік. Ойланайық. Жақсы. Бейнебаянға назар аударайық. Бесполое размножение инфузорий туфелек происходит путем поперечного клеточного деления. На первом этапе появляется перетяжка, которая постепенно увеличивается. Затем делится цитоплазма. На следующем этапе происходит деление клеточных ядер, макронуклеуса и микронуклеуса, и деление оставшихся органелл. Тамаша, бейнебаянымызды көргеннен кейін сұрағымыз нақтылай түсті. Дұрыс айтасыздар, оқушылар. Бұл бізде көбею болып табылады. Родольф Людовик Карл Вирхов айтқан екен, жасуша жасушадан басталады. Бүгінгі сабағымыз біз осы Вирховтың сөзінің мәнін ашуға тырысамыз. Сабағымыздың тақырыбы – жасушалық цикл. Сома жасушалардың негізгі көбею типі – митоз. Сабағымыздың тақырыбын біле отырып, сабағымыздың мақсатына шығып байқайық. Кәнеке, ойланайықшы, бүгінгі сабағымыздың мақсаты қандай болмақ? Әр біреуіміз сабақтың бүгінгі мақсатын шығарайық. Жақсы, ал енді сіздермен мен, біздің бүгінгі сабағымыздың мақсаты сізбен біздің сабағымыз сәйкес келе ме екен? Мен бүгінгі сабақтың мақсатын былай деп қойдым. ДНК репликация және хромосома сан ескере отырып, жасушалық циклдың ерекшелігін білеміз. Атқаратын қызметіне байланысты митоздың өту реттілігін білетін боламыз. Әрбір сатыларын өзара ажырататын білеміз. Түсінетін боламыз. Митоздық бөлінудің механизм биологиялық мәнін. Митоздық бөлінудің биологиялық тіршіліктегі маңыздылығы мен мәнін түсінетін боламыз. Оқыту мақсаты. Митоз фазаларының компоненттерін анықтап сипаттау, митоз фазаларын өзара ажырата білуді, уақытша микропрепараттар арқылы митоз фазасын зерттеуді үйренеміз. Осындай дағдыларды қарастырамыз бүгінгі сабақтың арқасында. Сомалық жасушалардың фазасын сипаттауды, сомалық жасушалардың айырмашылықтарын айқындауды, суреттердегі және микроскоптардағы көріністі арқылы жасуша фазаларын ажырата алуды қалыптастырамыз. Жақсы, сабағымыздың бүгінгі мақсатын шығарсақ, ары қарай. Біз сіздермен табиғатта бір жасушалар мен көп жасушалар ағзалардың көбею қалай жүзеге асыратынын қарастыра аламыз. Ол үшін көбеюдің екі түрі бар. Сіздерге белгілі. Екі түрін жазып көрейік. Қандай көбеюдің екі түрі бар екен? Бәріміз дәптерге орындаймыз. Жақсы, орында болсақ, жұмысымызды тексерейік. Дұрыс айтасыздар, көбеюдің жыныссыз және жынысты жолы бар. Жыныссыз көбею дегеніміз, гаметалар түзілмейді, көбеюге бір ғана ағза қатысады. Жынысты көбею, гаметалар түзіледі, аталық, аналық ағзалар қатысымен жүреді. Яғни конъюгация, партеногенез және ұрықтану, бұл дегеніміз жынысты көбею. Ал жыныссыз көбею дегеніміз не екен? Митоз. Дұрыс, тамаша айтасыздар, митоз. Вегетативті, клондау, спора түзу, үзбелену және бүршіктену. Бұның барлығы митоз жолымен көбейеді. Бүгінгі сабағымыздың мәні де осы митоз болып табылады. Эукариотты жасушаның бөліну түрі үшке бөлінеді. Митоз, амитоз және мейоз. Әр біреуіне тоқтала кететін болсақ, бейнебаянға назар аударамыз. После того, как образуется копия ДНК нуклеоида, происходит деление бактериальной клетки. Мембрана и клеточная стенка начинают впячиваться навстречу друг другу до тех пор, пока не образуется поперечная перегородка, разделяющие уже две дочерние клетки.
Мінекі, бейне баяндағыда көргендегідей, бұл бізде жасушалардың амитоз жолымен бөлінуі, яғни қарапайым ағзалардың тең ортасынан екіге бөліну. Сонымен амитоз дегеніміз не екен? Амитоз жасушалардың тура бөліну кезеңі болып табылады. Жақсы, дәптерімізге бұл терминді жазып аламыз. Ары қарай, митоз дедік, немесе күрделі бөліну болып табылады. Жасушаның негізгі қасиеттерінің бірі оның бөлінуге қабілеттілігі. Эукариотты жасушалардың негізгі бөліну тәсілі митоз. Митоз латын тілінен жік дегенді білдіреді. Бұл бір аналық жасушадан екі еншілес жасуша түзіліп, ондағы хромосомалар жиынтығы өзгермей жасушалардың бөлінуі жолы. Митоз бірнеше кезең арқылы жүзеге асатын сома жасушаларының бөліну әдісі. Бұл кезде алдымен ядро бөлініп, содан кейін цитоплазма бөлінеді. Митоз кезінде хромосома саны бастапқы аналық жасушаға тең, екі жаңа бірдей жасушалар пайда болады. Митоздағы хромосомалар саны 2N тең 2N, яғни қалыпты аналық жасушада қанша хромосома болса, туынды жасушаларда да дәл сонда 2 хромосома түзіледі. Митоздың ұзақтығы 1 сағаттан 24 сағатқа дейін созылады. Оқушылар, алдарыңызда сізде тақтада бірнеше сиқырлы сандар көрсетілген. Сиқырлы сандарымыздың құпиясын ашып байқайық. Берілген мәліметтерді сараптап, митоздың тарихи ашылу кезеңдерін хронологиялық кестесін құрастырып байқайық. Орында болғаннан кейін бәріміз бірге тексереміз. Жақсы, жұмысымызды тексерейік. Митоздың үрдістерінің тарихи ашылу кезеңдері. 1824 жыл француз ғалымы Превер мен Дюма. Олардың қосқан үлесі ең алғаш рет жасушалардың бөлінуін бақалардың жұмыртқасынан байқаған екен. Дұрыс айтасыздар. 1826 жыл итальян эмбриологы Рускони бақалардың жұмыртқалары митозды анығырақ байқаған. Тамаша, келесі жыл 1845 жыл бір теңіз кірпісінен байқаған митоздың жасушаларын бөлінуін. 1832 жылы Дюморте балдырлардан байқаған. 1878 жыл неміс гистологы Флеминг митоз терминін ең алғаш енгізген. 1879 жылы неміс гистологы Шлейхнер ядроның құраушы бөліктерінің бөлінуін жеке алып кариокинез терминін енгізген. 1880 жылы неміс ботанигі Гофмейстер хромосомалардың морфологиялық сипаттамасын берген. 1888 жылы неміс гистологы Вельдейр хромосома термин ғылымға енгізген. Тамаша, жұмысымызды барлығымыз бірдей дұрыс орындадық. Ары қарай жалғастырамыз. Алдарыңызда бүгінгі өтетін терминдардың үш тілде жазылуын қарап тұрсыздар. Қазақ тілінде, орыс тілінде, әрине ағылшын тілінде. Бүгінгі термин, сабақтың терминін қарасақ, жасуша, орысша клетка, ағылшын тілінде cell. Митоз, митоз, митозис. Интерфаза, интерфаза, интерфейс. Жасуша айналымы, клеточный цикл, cell цикл. Цитокинез, цитокинез, цитокинезис. Кариокинез, кариокинез, митозис. Профаза, профаза, профейс. Анафаза, орыс тілінде анафаза, ағылшын тілінде анафейс. Метафаза, метафаза, метафейс. Телофаза, телофаза, телофейс. Ұршық тәрізді талшықтар. Нитевая веретена. Спондил феберис. Жақсы, барлығымыз дәптерімізге жазып алсақ, енді жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Алдарыңызда қазір бейнебаян көрінеді. Сол бейнебаянды көре отырып, біз
фазаларды атауын ретімен жазамыз сабақ барысында, фазалардың ерекшелігін жазамыз және суретін сәйкестендіреміз. This soccer player's knee will be as good as new in a few weeks, thanks to mitosis, a type of cell division that generates new cells for growth and repair. Let's move into a cell to witness the events of mitosis. Before a cell can divide, it must first duplicate the chromosomes stored in its nucleus. During chromosome duplication, several bubbles open up along the chromosome. Each bubble grows until it merges with an adjacent bubble. Each chromosome now consists of two identical copies called sister chromatids. Getting closer, we see that each sister chromatid consists of DNA wound around small proteins called histones. The sister chromatids begin to coil into tight helical fibers. Outside the nucleus, centrosomes that duplicated earlier move away from each other to opposite sides of the cell. Microtubules extend from the centrosomes, forming the mitotic spindle. Back in the nucleus, the DNA forms loops, becoming more compacted. These structures fold back on themselves, eventually condensing into a shorter and thicker chromosome consisting of two sister chromatids. As the chromosomes continue to condense, the nuclear envelope breaks up. The array of spindle microtubules is now extensive, and the chromosomes are fully condensed. Spindle fibers from each pole attach to protein structures located at the centromere of each sister chromatid. As the chromosomes are bound by spindle fibers from opposite poles, they move first one way and then another. The counteracting forces of the spindle eventually cause all the chromosomes to end up at the center of the cell, as if arranged on an imaginary plate. The sister chromatids are released from each other, each becoming a full-fledged chromosome. They are moved toward opposite poles of the cell, pulled along the spindle fibers attached to them. At the same time, overlapping spindle fibers that are not attached to chromosomes continue to lengthen, pushing the poles farther apart. Once the chromosomes arrive at their destination, they become less condensed. Two new nuclear envelopes form, completing mitosis, the division of one nucleus into two genetically identical daughter nuclei. The cytoplasm divides by the process of cytokinesis, forming two separate daughter cells. In your body, millions of cells divide every second, providing new cells for growth and for repair of damaged cells. Жақсы, бейнебаянды көріп, енді жұп пен әр жұп бір фазаның өту кезеңін қарастырады. Бірінші жұп – метафаза, екінші жұп – телофаза, үшінші жұп – профаза, төртінші жұп – анафаза. Сонымен төрт жұп болып жұмыс жасаймыз. Сабақтың соңына дейін фазалардың ерекшелігімен суретін салып шығуымыз керек. Митоз – ядроның бөлінуі карикинез деп атаймыз. Цитоплазманың бөлінуі цитокинез дейміз. Сонымен интерфаза дегеніміз жасушаның бөлінуге әзірлік кезеңі. Интерфаза кезінде жасуша өсіп, бөлінуге дайындалады. Интерфаза кезеңі ең маңызды болып, ДНК-ның матрикстік синтезі және хромосоманың екеселіні S-сатысы табылады. Интерфаза бөліну фазасына жатпайды, себебі ол дайындық кезеңі. Бөліну фазасы профазадан басталады. Жасуша айналымы интерфазада жүреді. Митоз 4 сағат. 1 сағат, G1 сатысы 4 сағат, S сатысы 8 сағат, G1 сатысы 12 сағатқа созылады. Бөлінің кезеңі мен S сатысы басталу аралығын G1 сатысы немесе пресинтетикалық саты деп атайды. Ал S сатысы мен
митоз аралығын G2 сатысы, не болмаса, постсинтетикалық саты дейміз. G1 сатысы кезінде жасуша диплоидты, S сатысы кезінде полиплоидты 4-ке дейін көбейеді. Ал G2 сатысында жасуша тетраплоидтыға дейін көбейеді. Интерфаза биосинтетикалық үрдістер жылдамдығы G1, S, G2 бағытында өседі. Бұл уақытта жасушалардың жалпы массасы, оның барлық компоненттерінің массасы және центроидтері 2 еселенеді. G1 сатысы немесе пресинтетикалық ағылшын тілінен гэп аралық деген мағынаны білдіреді. Пресинтетикалық G1 сатысы кезінде жасушада биосинтетикалық үрдістердің барлығы жылдамда ДНК-ның 2 еселенуіне дайындық жүреді. Осы кезде ДНК-ның 2 еселенуін қамтамасыз ететін ферменттерді синтетикалық жасуша органеллер әсіресе рибосомада жүреді. G1 сатысы бірнеше сатыдан тәулікке дейін, кейде одан да көбірек уақытқа созылады. Эукариотты жасушалардың айналымы. Жасуша айналымының ұзақтығы ағза жасушалардың орналасу түріне байланысты әртүрлі болады. Мысалы, қарайтын болса, тышқандардың эпителий ұлпасының жасушаларында зерттеген кезде анықталған екен. 12 елі ішек эпителий 11 сағатқа дейін созылады. Ашы ішек жасушасы 19 сағатқа дейін. Көздің қасан қабығы 3 сағат. Тері эпителий жасушалар 24 сағат бөлінуі анықталған. Ал жасушалардың нақты бөлінуі бар жоғы 1-3 сағатқа дейін созылады екен. S сатысы немесе синтетикалық саты, ағылшын тілінен синтезис. S фазасы кезінде хромосомалар 2 еселенуі, репликациясы күрделі және баяу жүреді. 2 еселену мәні ДНК тізбегінде тура сондай параллель тізбек синтезделеді. Репликация дегеніміз нені білдіреді? Репликация латын тілінен прелектион қайталану дегенді білдіреді. Дегеніміз аналық ДНК-да сақталатын генетикалық ақпарат жас жасушаға тура берілу үрдісі. Бұл жағдайда ДНК-ның аналық тізбегі жас тізбекті синтездеуге матрица болып, ДНК-ның матрицалық синтезі жүреді. Сонымен ДНК репликациясы дегеніміз не? Біріншіден, ДНК-ның бір тізбегі жүреді. ДНК-ның қос тізбегі болады. ДНК полимераза, ДНК лигаза, ДНК праймер, указайки фрагменты, ДНК полимераза, хеликаза, 10 нуклеотидтен тұратын РНК, ДНК полимераза. Репликация әр иықтың орта белі репликация инициациясынан сайты деп аталатын бөлшектерден басталады. Теломерлерге дейін репликация жүріп, оларға жетектенде тоқтайды. Хромосоманың орталығына қара жүретін репликация центромерлерге жете тоқтайды. Нәтижеде әрбір хромосома ДНК-ның 2 тізбегі болады. Әрбір тізбек айналасындағы қоршап тұрған нәруыздармен бірігіп ағайынды хроматидтер түзіледі. S сатысы 8-ден 12 сағатқа дейін жүреді. Цитоплазмада S сатысы кезінде тек қана ДНК тізбегі 2 еселеніп қоймай, жасуша орталығының центроидтері де 2 еселенеді. Аналық центроид өзінің жаңа жас центроидін түзеді. Осыған дейін жас центроид болған центроидте өзінің жұбын түсіп, аналыққа айналады. Осы 4 центроидтің ішінде тек алғашқы аналық центроид ғана микротүтікшелер жинақтауға қатысады. Эндоплазмалық тордың мембранасында бір уақытта жаңа хроматидтер құрылымына енетін нәруыздар синтезделеді. G2 премитоз немесе постсинтетикалық саты. Бөліну үрдісін қамтамасыз ететін синтездер жүреді. ДНК және центроидтер саны жасушада 2 еселенеді. Осы кезде лизосомалардың түзілуі жылдамдайды, митохондриялар бөлініп,
митоздың жүруіне аса қажетті жаңа нәрөздер синтезеледі. Интерфазаның соңына қарай хроматин конденсацияланған ядрошық жақсы көрінеді. Ядро қабықшасы бөлінбеген, органоидтары өзгермеген, G2 фазасы 6 сағатқа жүреді. Сонымен профаза, профейз қандай нәтижелер жүреді екен? Қарап көрейік. Профазада хромосомалар ядрода айқындала бастайды. Олар қысқарып, жуандап, серпеге айналады, сөйтіп белгілі бір ретпен орналасады. Дұрыс айтасыздар. Диффузды хроматиндердің жиынтықталуы және ДНК молекулаларының тығыз серпеге орналуының нәтижесінде хромосомалар жекелене бастайды. Профазаның алғашқы кезінде әрбір хромосома екі хроматидтерден тұратындығы нық көрінеді. Бұл жасуша айналымының интерфаза сатысын S кезінде жүретін репликация нәтижесі болып табылады. Дұрыс айтасыздар. Профазаның соңында ядрошық жоғалып кетеді, ал ядро қабықшасы эндоплазмалық тор элементтерінен босап, жеке қысқа центриольдарға жеткілені. Осының нәтижесінде нуклеоплазма, гиалоплазмамен араласады. Ядро нуклеин қышқылының синтезделуі тоқтатылады. Хромосомалар ядрода айқындала бастайды. Олар қысқарып жуандап, серпеге айналып, сөйтіп белгілі бір ретпен орналасатыны анықтады. Метафаза, метафейз, тысқары деген мағынаны грек тілінен білдіреді. Хромосомалар толығымен айқындалып, жекеленіп көрінеді. Ядроның полюстерінің арасында бір деңгейдегі кеңістікте метафаза тақтасына жинақталады. Егер метафазалық тақтада центриольдер болса, олар астарлы, көп жасушалы жануарларда. Болмаса, анастарлы, жоғары сатыдағы өсімдіктерде аталады. Диффузиялық хромосоманың жинақты пішініне ауысуы ядроның генетикалық материалдарының жас ядродағы бөлініп кетуінен жеңілдетеді. Метафаза. Жарық микроскопмен қараған кезде хромосомалар әдетте ұзындығы әртүрлі жіпшелер тәрізді болып көрінеді. Өйткені метафазалық тақтадағы жеке хромосомалардың пішіні және мөлшері тиісті өсімдік түрлеріне сәйкес әртүрлі болып келеді. Метафаза сатысында ахроматин жіпшелері хромосоманың центромеріне бекінеді. Әрбір хромосоманың хроматидтері бір-бірінен ажыраса бастайды. Олардың арасындағы байланыс тек центромера тұсында ғана сақталады. Полюстерден тартылған жіптер метафаза тақтасы арқылы өтеді. Олардың біразы хромосоманың барлық центромерлеріне бекиді. Жіпшелердің жиынтығы ұсақ түзу пішін құрайды. Сондықтан да митоздық ұршық немесе бөліну шекесі деп атаймыз. Профазалық және метафазалық хромосомалар екіге бүктелген, ұзындықтары бірдей хроматидтерден тұрған. Олардың әрқайсы тығыздалған хроматиндерден тұрады. Хромосомаларда олардың екіге тең немесе тең емес иықтары бөлініп тұратын центромерлері бар. Мәселен, біріншіден метацентрлік тең ашалы. Сурет 1. Екінші субметацентрлік сәл тең емес тіршілік. Сурет 2. Акроцентрлік центромері хромосоманың ұшына жақын орналасқан. Үшінші суреттен табаласыздар. Телоцентрлік центромері хромосоманың ұшында орналасқан. Төртінші суретке назар аударыңыздар. Сөйтіп, центромерлердің бекуіне байланысты хромосомалардың төрт түрін ажырата аламыз. Центромера екінші созылу, спутник, хроматидтер, теломерлер. Митоздық ұршық, яғни бөліну шекесі дейміз. Хромосомаларды митоздық тақтада бағдарлауға және хромосомаларды жасушаның полюстеріне бөлінуге арналған аппарат. Микротүтіктерден тұрады. Олардың
жартысы жасуша орталығынан хромосомалардың кинохронға бағытталған, қалған жартысы жасушалардың орталығына бағытталып, цитоплазмада құрайды. Енді хромосомалардың жұмыс істеу механизмына назар аударайық. Хромосомалардың жасуша полюстеріне таралуын митоздық ұршық қамтамасыз етеді. Бұл үрдіс екі сатыдан тұрады. Біріншіден, хромосомалық микротүтіктер оң ұшынан ажырап қысқарады да кинохронға бекінеді. Екіншіден, бос микротүтіктер ұзарып, бірінің үстіне бірі мотор нәруіздер көмір тегімен сырғанайды, соның нәтижесінде жасуша орталықтары арасында ара қашықтар артады. Келесі фазамыз анафейз, яғни анафаза. Грек тілінен жоғары қарай дегенді білдіреді. Әрбір хромосома туыстас хромосомаға айналатын екі хроматидке бір жола бөлінеді. Бұдан кейін ұршық жіпшелердің көмегімен туыстас хромосомалар жұбының бірі ядроның бір полюсінен қарай, екіншісі екінші полюсіне қарай жылжи бастайды. Соңғы фазамыз телофейз. Телофаза грек тілінен соңғы дегенді білдіреді. Туыстас хромосомалар жасушаның полюстеріне жетеді. Бұл саты профазаның кері көрініс тәрізді. Ұршық жоғалып кетеді. Полюстерге топталған хромосомалар босаңсып, болбырайды, әрі ұзарады. Сөйтіп олар интерфазалық хроматинге ауысады. Ядро ұршық пайда болады. Цитоплазмада әрбір жасуша ядроның соңына қабықшасы түзіледі. Барлығымыз фазаның дұрыс талдадық, келесі тапсырмамызға көшейік. Митоз регуляциясы дегеніміз не екен? Интерфазада мен митозды зерттеу нәтижесінде жасушалардың жаңару жиі-жиі жүріп, отыратыны ұлпаларына анық көрінетін заңдылық анықталды. Ол заңдылық көбею жолымен пайда болатын жаңа жасушалар саны, өлетін жасушалар санына тең екендігі айқындалған. Яғни ұлпаны түзуші жасушалар популяциясы өзін-өзі қадағалап, реттеп отыратын жүйе. Митоз аяқталғаннан кейін түзілетін жасушалар екі стационарлық күйге ауысады. Бірінші күй – аутосинтетикалық күй, жасуша айналымына қайта түседі. Екінші күй – гетеросинтетикалық күй, жасуша айналымнан шығады. Оны терминалды дифференциалдау деп атаймыз. Митоздың үш типі бар. Үрдістің соңына түзілген жаңа жасушаларға байланысты. Бірінші түрі – тіңгекті, стволовой митоз дейміз. Нәтижесінде алынған екі сома жасуша бірде олар қайта бөліне бастайды. Бұл тип қан және ісік ауруы жасушаларын түзілуі кезінде байқалады. Асимметриялық митоз – дифференциалаушы митоз дейміз. Әртүрлі екі жасуша түзіледі. Олардың біреуі қайта бөліне бастайды, ал екіншісі жасуша айналымынан шығады. Бұл тип өсімдіктердің меристемаларына тән. Үшінші – трансформирлеуші митоз. Түзілген екі жасуша да бөліну қабілеттіліктерін айқындап, жасуша айналымынан шығады. Бұл тип өсімдіктердің тұрақты ұлпалар түзілуінде байқалады. Фазалардың атауы мен фаза ерекшеліктерін және суретімізді салсақ, тексеріп байқайық. Фазалардың атауы профаза, метафаза, анафаза, телофаза. Дұрыс. Олардың ерекшеліктері. Профазада хромосомаларды айқындала бастайды. Оларды қысқарып, жуандап, серіппеге айналады. Сөйтіп белгілі бір ретпен орналасады. Суреті дұрыс анықтадыңыздар. Метафаза. Ядроның полюстерінің арасында бір деңгейдегі кеңістікте метафазалық тақтаға жинақталады. Тамаша. Анафаза. Әрбір хромосома туыстас хромосомаға айналған екі хроматинге бір жола бөлінеді. Суретінде дұрыс анықтадыңыздар. Соңғы фазамыз телофаза. Ядрошық пайда болады. Цитоплазмаға әрбір жасуша ядроның саңлауы қабықшасы түзіледі. Сонымен біз сіздермен бүгінгі қандай жаңа терминдер қарастырдық. Қайталап айтайық. Жасуша айналымы, интерфаза,
пресинтетикалық фаза, постсинтетикалық фаза және синтетикалық фаза. Дұрыс. Енді митоз, цитокинез, кариокинез, профаза, метафаза, анафаза және телофаза. Жақсы, бәріміз бүгінгі тақырыпты қорытындылай келе, бейне баян көреміз. Well, if the process of mitosis leaves you in a daze, then you need to focus on each separate phase. The letters P, P, M, A, T will help you memorize them individually. Prophase, prometaphase, metaphase, anaphase, and telophase. In prophase, the chromosomes suddenly appear by condensing into chromatids with centromeres. Pairs of chromatids, like tiny coiled ropes, are visible if you look through a microscope. Prophase, prometaphase, metaphase, anaphase, and telophase. In prometaphase, that's the nuclear membrane, breaks down microtubules from the centrosomes invade, probing at the center of the chromosomes for the centromeres where they attach to kinetic cores. In metaphase, the chromosomes line up on a plate at the cell's equator, where they wait for the next phase called anaphase to start, which is when the paired chromosomes are pulled apart. Prophase, prometaphase, metaphase, anaphase, and telophase. In telophase, the separated chromosomes arrive at the poles where they are surrounded by reconstituted nuclear membranes, uncoiling and diffusing into chromatin again. Prophase, prometaphase, metaphase, anaphase, and telophase. Prophase, prometaphase, metaphase, anaphase, and telophase. Жақсы, жетістік критерийін орындауға кірісейік. Алдарыңызда сіздердің бағалау критерийі таратылды. Сол бағалау критерийлерін тапсырмаларын орындайық. Сіздерде 7 болады 80%-дан жоғары орындасаңыздар. Сома жасушыларының фазаларын компоненттерін дұрыс анықтай алсаңыздар. Сома жасушыларының фазаларын компоненттерін дұрыс сипаттай алсаңыздар. Суретті дұрыс анықтайтын болсаңыздар. Хромосома құрылысын сипаттай алсаңыздар. Бірінші тапсырма. Сурет бойынша фазаларды анықтаңыздар. Тамаша. Интерфаза, профаза, прометафаза, анафаза, телофаза. Дұрыс. Келесі тапсырма. Хромосоманың құрылысын анықтау. Суретте берілген әрбір санның жанына хромосоманың атауларын жазып шығыңыздар. Тексереміз. Теломерлер, екінші центромерлер, үшінші ядрошықтың пайда болатын орталық немесе екінші үзбей дейміз. Дұрыс. Төртінші хромосома серігі, бесінші сан ДНК спиральдары, екі хроматидтер, алтыншы екі хромономералар. Дұрыс. Келесі тапсырмамызға көшеміз. Профаза мен телофаза салыстыра отырып, басты айырмашылығын табыңыздар. Тексерейік. Телофазаның профазадан басты айырмашылығы, әрбір жас хромосома бір ғана хроматидтен тұрады. Сондықтан да олардың ДНК саны 2 есе кем. Хромосоманың екінші жартысы ДНК-ның редупликациясы нәтижесінде интерфазалық ядрода қалпына келеді. Дұрыс. Келесі тапсырмамызға шығамыз. Митоз жайлы алған бүгінгі білімдеріңді биологиялық қандай рөл атқаратынын анықтап байқайық. Жауаптарыңызды нақты, дәл жауап беруге тырысыңыздар. Болсаңыздар, тексерейік.
Митоз эукариотты ағзалардың өсуі мен вегетативті көбеудің негізі. Аналық жасушада митоз барысында пайда болған генетикалық материал митоз кезінде жас жасушаға тең бөлінеді. Жас жасушадағы генетикалық ақпарат аналық жасушадағы генетикалық ақпараттың көшірмесі болып табылады. Жас жасушалардың хромосомасының саны бастапқы аналық жасушаның хромосомасына санына сәйкес. Егер митоз үрдісі зақымдалса, хромосомалар саны ауытқиды. Мұндай жағдайда жасуша өледі, немесе мутацияға ұшырайды. Дұрыс айтасыздар, жауаптарыңыз дұрыс. Сонымен біз сіздермен қандай терминдерді өттік? Сабақты қорытындылайық. Интерфаза, профаза, метафаза, анафаза, телофаза және интерфаза кезеңі ең соңғы G2 сатысына қайтып келеді. Дұрыс айтасыздар. Сабағымызды қорытындылай келе рефлексия сатысына көшейік. Табысқа жету баспалдағы алдарыңызда тақтада көріп тұрсыздар. Бірінші баспалдағымыз. Мен бүгін сабақты түсінбедім. Көңіл күйім нашар болды. Кім осылай өзін ойлайды, осы баспалдаққа қоюларыңызға болады. Екінші баспалдаққа кім көтерілем дейді. Мен бүгінгі сабақты жартылай ғана түсіндім. Көңіл күйім орташа болды деген баспалдаққа көтерілуіңізге болады. Соңғы баспалдақ. Мен бүгінгі сабақты жақсы түсіндім. Көңіл күйім көтеріңкі болды. Кім өзін осылай сезінді бүгінгі сабақ барысында, осы баспалдаққа көтерілуіңізге болады. Жазып болсаңыздар, келесі үй жұмысына көшейік. Үй жұмысы үш деңгейден тұрады. Үй деңгейі. Төменде берілген кестені фаза түрімен оның белгілерін сәйкестендіріңіздер. Профаза, метафаза, анафаза, телофаза. Сол жағында тұрған белгілерге сәйкестендіресіздер. Хромосомалар оралымданып, тығыздалып қысқарады. Центроидтер полюстерге қарай тартыла бастайды. Бөліну ұршық жіпшелері пайда болады. Ядро қабықшасы ядро еріп кетеді, жойылады. Хромосомада барлығы экватор жинақталады. Әрбір хромосома екі жақын жіпшелерге жалғасады. Хромосомалар екі полюске ажырайды. Бөлінбеген хромосомалар хроматидтарға айнала бастайды. Хромосомалар оралымы күйден жіпшелерге айналады. Бөліну ұршығы жойылады. Ядро қабықшасы пайда болады. ДНК жіпшесіне айналады. Ядро ұршық пайда болады. Ең соңғы жеке екі жасуша пайда болады. Осы белгілерді әр фазаның тұсына сәйкестендіресіздер. Келесі B деңгейін тапсырмасы. Пластилинді пайдалана отырып, сома жасушалардың митоздың бөліну фазалардың моделін жасаңыздар. Соңғы C деңгейін тапсырмасы. Сома жасушалардың негізгі көбею типі митоз атты шағын ертегі жазып келіңіздер. Үй жұмысы түсінікті болса, назарларыңызға рахмет. Осы сабақ барысында қолданған барлық ақпаратты сіздер модул портфолиосынан таба аласыздар. Қолданған әдебиетті. Қош сау болыңыздар.